Короче, SquadBusters жазу үшін біз App Store'ға кіреміз. iPhone'да бұл тек және оң жақ шетіндегі нені басамыз, ана тұрғы шетіне. И мына жерде страна региона дегенге кіреміз. И мына жақта Финляндия деген табамыз. Соны басамыз екен, ол ең оңай жауабы. Мұны таңдаймыз осыны. И мына жерде жазамыз, толтырамыз. Жақта имя, фамилия соларды толтырасыңдар. И карта жоқ болса, карта жоқ деп білесіңдер. Стрит деген жерге любой нәрсені жасауға болады, даже әріп сондай орда. Сосын телефон деген жерге рандомный номер, сандар жасасыңдар да болады, короче. Содан кейін далені басамыз. Міне далені бастық. И мына жерде бәрі өзгеріп кетті уже. Ал мына жерге SquadBusters деп жазамыз. И мына жақта SquadBusters, Clash Mini бәрі шығады. Енді андроидтарға арналған міне. Андроидтарға бірінші біз Google Play'ге кіреміз. Және осы жерге жазамыз Canada VPN деп жазамыз. И мына Canada VPN. И мынау видеодағы тұрған видеода қазір VPN. И мынау видеода астында дәл осы басамыз. И мынау установить етеміз. Установить етеміз. Открыть басамыз. Установить еткеннен кейін. И міне. И мынау Connect деп тұр ғой, соны басамыз. И мына қосып қою керек, қазір рекламалар шығады, сондай болады. И мына осыны басу керек. И міне осындай шығады. И болды. Сіздер мына обновить етесіздер. Мындай осылай шығып. И болды кіреміз. И қазір SquadBusters деп жазамыз қазір. SquadBusters. Міне менде уже жазылып тұр. Ал енді осы способ не істеп болса сіздерге пайдасы тиіп жатса, лайк басып, коммент жазып қолдап кетіңіздер. Ал енді сау болыңыздар.